Сәлем, бұл арна енді ғана кітап оқуды әдетке айналдырып жүрген жандарға арналады. Бұл арнада көптеген кітаптарға талдау жасалынатын болады, қысқаша мазмұндар айтылатын болады. Сол үшін арнаға тіркеліп алуыңызды сұраймын. Алдын ала рахмет. Бүгінгі талдау Джейн Остиннің «Тәкаппар ғашықтар» кітабы. Бұл кітап шетел әдебиеті болғандықтан аударма кітап. Енді кітап оқуды бастап жүрген жандар болса, мен аударма кітапты оқуға кеңес бермес едім. Өзіміздің көркем әдебиетімізден классикалық туындыларды оқуға кеңес беремін. Мәселен, Аймен Айша, Жабайы алма, Дулат Исабековтың, Шерхан Мұртазаның повестерін оқуға кеңес берер едім. Ал олай болса, «Тәкаппар ғашықтардың» қысқаша мазмұнына тоқталайық. Бұл жерде бай және кедей әулеттерінің бір-бірінің қарама-қайшы мінез-құлықтары суреттеледі. Бұл жерде түрлі кейіпкерлер бар: мистер Бингли, Джейн, Элизабет, Мэри, Кэтрин, Лидия. Тиктокта осы кітаптың аудио нұсқасындағы «Тәкаппар екенсіз, мистер Дарси» деген үзіндісін көпшілігіңіз естіген боларсыздар. Соған қарап көбісі бұл кітапты сатып алып оқып жатады, бірақ бұл менің ойымша сатып алып оқитындай кітап емес. Ішінде ғашықтар туралы мүлдем кереметтей бір оқиғалар да көп суреттелмейді. Оқиға мистер Бинглидің Джейннің көршісі болып көшіп келуінен басталады, және олар әр мерекеде керемет кештер өткізеді. Ол кеште биге шақыру, би салтанаты өте қатты дамыған. Әрине, вальс оның ішінде бидің түрі. Бірін-бірі менсінбеген ғашықтар соңында бірін-бірі қалай ұнатып қалғандарын білмейді, бірақ соңы түсініксіз аяқталады. Кітаптың атауы өте керемет қойылған негізі, бірақ мүлдем ғашықтар туралы көбірек сипатталмайды, ғашықтық сезім туралы көбірек айтыла бермейді. Десек те талғамға талас жоқ. Әркім өзінің жалықпай бірден оқып шығатын кітаптарын тоқтамай оқи беріңіздер. 10 балдық шкалаға дейін бағалау керек болатын болса, мен бұл кітапқа 10-нан 5 деген баға, тіпті 3 деген баға берер едім. Бұл әрине менің жеке субъективті пікірім. Не де болса, кітап оқуды тоқтатпайық, кітап оқудан жарысайық, Қазақстанды кітап оқитын елге айналдырайық. Арнама жазылып қойыңыздар, қолдап кетіңіздер, лайк басыңыздар, пікір білдіріңіздер. Келесі қандай кітапқа талдау жасаймыз, астына комментарийға жаза кетіңіздер.